арнайы экономикалық аймақтардың инфрақұрылымын дамытуға өткен жылдармен салыстырғанда екесе артық қаржы жұмсалды. Индустрияландыру бағдарламасының алғашқы 5 жылдығы бойынша жұмсалған қаражат 144 миллиард теңге болды. Мемлекеттік қолдау шетелдік инвесторлардың да белсенділігін еселей түсті. Казнекс Инвест акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Алмас Айдаровтың айтуынша, индустрияландыру парктерінде жүзеге асырылып жатқан жобаларға 336 миллиард теңге инвестиция тартылған. Естеріңізге салайық, жалпы ел аумағында тұрақты жұмыс істеп тұрған 10 арнайы экономикалық аймақ бар. Оларды құрудағы негізгі мақсат өңірлерді дамыту және сыртқы сауда саттықты арттыру. Мұнымен қоса экономиканың қозғаушы салаларын қолдай отырып, бірқатар әлеуметтік мәселелерді оңтайландыру міндеті де тұр. Подтвержденных сводно в эксплуатацию проектов на алдағы жылдары тағы 50 жоба жүзеге асады деп күтілуде. Олардың жалпы құны 2,3 триллион теңгені құрайды. Нәтижесінде кем дегенде 17 мың тұрақты жұмыс орны ашылуы тиіс. 2018 жылдың аяғына дейін барлық 10 арнайы экономикалық аймақта инфрақұрылым жүйесін енгізуді аяқтаймыз.